Дархан, туған күнің құтты болсын, денің сау болсын, ұл қыздарыңның қызығын көр. Дархан, туған күніңмен! Деніңе саулық, еңбегіңе табыс тілеймін. Бақытты болыңдар. Даша, 49 жасың құтты болсын, денсаулығың мықты болсын, отбасыңа амандық, денсаулық тілеймін. Дархан, қуанышты туған күнің құтты болсын. Жасыңа жас қосыла берсін. Алла тағала ұзақ ғұмыр нәсіп етсін. Бибігүл екеуміз ұл қыздарыңыздың қызығын көріп, ұзақ бақытты ғұмыр кешіңіздер. Туған күнің құтты болсын. Туған күнің құтты болсын! Саған өмірдегі бәрі жақсылық тілеймін, аман бол. Дархан жезде, туылған күніңіз құтты болсын! Сізге зор денсаулық, мол бақыт тілеймін. Ұл қыздарыңыздың, немерелеріңіздің қызығын көріңіз. Сізге осы дүниенің бар жақсылығын тілеймін. Дархан құда, бүгінгі келіп жеткен 49 мүшел жасыңыз құтты болсын! Әрдайым тек ортамызда ақ жарқын күлкіңізбен, балдардың қызығын бірге көріп, құдалығыңыз мың жылдық болып, әрдайым аман болып, жиендеріңіздің қызығын көріп, алдағы уақытта тек қызықты күндерден болсын. Құда, бүгінге келіп жеткен туған күніңіз құтты болсын! Деніңізге саулық, еңбегіңізге жеміс, әрқашанда ұл қыздарыңыздың жақсылығын көріп, құдағайым екеуіңіз 100 жасаңыздар демекпін. Құдалығымыз мың жылдық болсын! Әрқашанда жақсылықта, ақ дастарханда кездесуге Аллам өзі нәсіп етсін деп. Туған күніңізбен! Құрметті құда, бүгінгі туған күніңіз құтты болсын! Деніңізге саулық, отбасыңызға амандық, құдағайымыз екеуіңіз бақытты ғұмыр кешіңіз. Тек қуанышты күндеріңіз көп болсын. Туған күніңізбен! Бүгінгі туған күніңіз құтты болсын! Сізге өмірдегі бар бақытты тілеймін. Туған күніңіз құтты болсын! Жастан жасқа толыңыз, ешқашан ауырмаңыз, денсаулығыңыз мықты болсын. Туған күніңіз құтты болсын! Дархан тәте, туған күніңіз құтты болсын! Деніңіз сау болсын, ұзақ өмір тілеймін сізге. Тек қуанышты күндерде кездесейік. Дархан тәте, туған күніңізбен! Сізге әлемдегі бар жақсылықты тілеймін. Отбасыңызға амандық, жұмыста табысты болыңыз. Дархан тәте, туған күніңіз құтты болсын! Әр күніңіз жақсылыққа толы болсын. Жылдарыңыз жемісті, айларыңыз арайлы, күндеріңіз көңілді, сағаттарыңыз сәнді, минуттарыңыз мәнді болсын. Сізге әлемдегі бар жақсылықты тілейміз. Біз сізді жақсы көреміз. Дархан тәте, туған күніңіз құтты болсын! Деніңіз сау болсын! Сізге бар жақсылықты тілеймін. Дархан тәте, туған күніңіз құтты болсын! Деніңізге саулық, отбасыңызға аманшылық тілеймін. Қайда жүрсең де аман жүріңіз. Туған күніңізбен! Дархан тәте, туған күніңіз құтты болсын! Деніңіз сау болсын! Балаларыңыздың, қыздарыңыздың қызығын көріңіз. Біз сізді жақсы көреміз. Туған күніңізбен! Аяулы әке, біздің дәл бүгінгі жетістіктерімізге жетіп отырғанымыз осы сіздің отбасымызға деген қолдауыңыздың, сүйіспеншілігіңіздің арқаңызда. Қазіргі келіп, бүгінгі келіп жеткен 49 мүшел жасыңыз құтты болсын! Алдағы уақытта тек қана денсаулық, бақыт тілеймін. Әрқашанда осылай отбасымыздың тірегі, діңгегі болып, ақылшымыз болып жүре беріңіз. Папа, бүгінгі келіп жеткен туған күніңізбен шын жүректен құттықтаймын. Деніңізге саулық, отбасыңызға амандық тілеймін. Маман екеуміз мәнді де сәнді ғұмыр кешіңіздер. Папа, сізді мерейлі жасыңызбен шын жүректен құттықтаймыз. Деніңіз сау болсын, жүзіңізден шуақ кетпесін. Бақытқа толы, шаттыққа толы, ұзақ та бақытты ғұмыр тілейміз. Біз сізді жақсы көреміз. Туған күніңіз құтты болсын! Папа, туған күнің құтты болсын, жастан жасқа тола бер, әр күнің шаттыққа толып, бүгінгідей бақыттың ортасында жүре бер, бақытқа бөленіп, ұзақ жасай берің. Дархан, келіп жеткен мүшел жасың құтты болсын. Мүшелден мүшелге аман есен тола бер. Аллам тек бізге балаларымыздың, немерелеріміздің, шөберелеріміздің, жиендеріміздің қызығын көруге жазсын. Адам екі келмейді бұл өмірге, жүре бергін қиын түспей көңілге. Тілеймін өзіңізге зор денсаулық, осы емес пе бұл өмірде қымбат байлық дей отырып, Дархан папа, сізді туған күніңізбен құттықтаймын. Дархан папа, туған күніңізбен, біз сізді жақсы көреміз. Туған күніңізбен. Дарханда 49-ға толам. Дархан папа, туған күніңізбен. Ата, туған күніңмен. Отанның бөбегі бауырзанамыз, еркелеткен біздерді Отан анамыз. Болашағын елімнен ойлап таңғамыз, сенімін ақтайтын батыр боламыз. Ойна шаттан, шаттан балақай, гүлдей жайнар. Күн жақындап келеді, далам шашса біздерге, сапалақтап қуанып, қосылдым өскенге. Туған күнің құтты болсын. Туған күніңіз құтты болсын!